Қазақстан мен Өзбекстанның вице-премьерлері бірлескен жобалардың орындалуын тексерді. Мәселен, Ташкент облысында мультимодальды логистикалық орталықтың құрылысы бойынша техникалық-экономикалық негіздемені әзірлеуге шарт жасалды. Ал наурыздың басында жобалық-сметалық құжаттаманы дайындау туралы келісімге қол қою жоспарланған. Жобаны іске асырудың 2026 жылға дейінгі бірінші кезеңінде 70 миллион доллар көлемінде инвестиция тарту көзделіп отыр деп жазады «Казахстанская правда». Келешегі зор, бірлескен тағы бір жоба Қазақстан мен Өзбекстан шекарасында Орталық Азия халықаралық өнеркәсіптік ынтымақтастық орталығын құру. Тараптар бұл нысанды Атамекен және Гүлстан халықаралық бақылау өткізу бекеттерінің аймағында салуды қаңтарда мақұлдаған еді. Бұл уағдаластық жақын арада бекітіледі. Инвестициялық келісімге қол қоюды жеделдететін боламыз. Жоба біраз инвестордың қызығушылығын туғызады деп сенеміз, дейді Серік Жұманғарин. Қазақстан вице-премьері өзбекстандық әріптестеріне Қырғызстанмен шекарада осындай сауда логистикалық хаб салу туралы айтып, Өзбекстаннан инвесторлар мен кәсіпкерлерді осы жобаға қатысуға шақырды. Өз кезегінде Өзбекстан премьер-министрінің орынбасары Жамшид Ходжаев оны бірлесіп іске асыруға қызығушылығын білдірді. Осы кездесуде тараптар алмастыратын өнімдерді жүйелі жеткізуді ұйымдастыру үшін бірлескен сыртқы сауда компаниясын құру тұжырымдамасын бекітті. Жұмыс тобының мүшелері энергетика, көлік, ауыл шаруашылығы, электротехника өнеркәсібі және машина жасау, инфрақұрылымдық құрылыс, фармацевтика, химия өнеркәсібі салаларындағы кооперациялық және инвестициялық жобалардың орындалуын қарастырды. Премьер-министр Әлихан Смайловтың төрағалығымен өткен кеңесте ішкі нарыққа бағытталған тауарлық газ өндіруді ұлғайту жоспарлары қаралды деп хабарлайды Литер. Жиын барысында Қашаған кен орнында қуаттылығы 1 миллиард текше метр газ өңдеу зауытының құрылысы сөз болды. Премьер-министр дайындық жұмыстарын жеделдету қажеттігін атап өтті. Осылайша жақын арада жаңа газ зауыты бойынша жол картасына қол қойылуы тиіс. Үкімет таратқан хабарламада осылай делініпті. Қатар мұнай өндіру көлемін ұлғайту жұмыстары аясында осы кен орнынан тағы бір ірі газ зауытын салуға болатыны айтылды. Оның қуаттылығы 4 миллиард текше метр болмақ. Жобаны екі кезеңде, яғни әр қайсысы 2 миллиард текше метрлік екі желі бойынша жүзеге асыру жоспарланып отыр. Францияның солтүстік батысында орналасқан Ревиль қаласындағы Манш департаментінің жағажайынан жандармдар кокаинге ұқсайтын бір тоннадай есірткіні тәркіледі. Есірткі 40 қапшыққа салыныпты. Прокуратураның хабарлауынша, қазір сарапшылар табылған затты өлшеп, сараптап жатыр. Тәркіленген заттың құны шамамен 60 миллион евроны құрайды. Мамандар болжамынша, жағалау күзетінің тексерісінен қашқан контрабандашылар қайығындағы есірткіні теңіз ізге лақтырып құтылған болуы мүмкін, дейді прокуратура өкілдері. Жағаға лақтырылған сөмкелерді кездейсоқ көрген жергілікті тұрғын бұл туралы жандармерияға хабарлапты. Тәртіп сақшылары бұрын соңды мұндай ірі көлемдегі есірткіні кездестірмегенін айтады. Франциядағы жүзім алқабының астынан көне метеорит кратері табылды. Хайтектің жазуынша, мамандар жүзім бұталарының түбінен табылған микро-гаухартастардың өзгеше геологиялық түзілістің әсерінен пайда болғанын растап отыр. Франкфурттағы Гёте университетінің зерттеушілері геологиялық құрылымдарды зерттеп, тау жыныстары мен магнит өрісіне талдау жасаған. Осылайша Думен-Дю-Метеох кратерінің шынымен де соққыдан пайда болғанын қуат. Неміс ғалымдары соңғы зерттеуінде жүзім алқабының астындағы тау жыныстарының үлгілеріне талдау жасады. Микроталдау кезінде сланецтердің біріндегі күңгірт қабаттардың құрамында слюданың көп екені анықталыпты. Бұл тау жыныстарының ұсақталуы мен сынуы нәтижесінде пайда болуы мүмкін. Сонымен қатар зерттеушілер бұл жерден кратерге тән ерекшелік бар екенін аңғарыпты. Яғни цементпен біріктірілген брекчияның іздері табылған. Бұдан кейін жүргізілген зерттеулер кратердегі жердің магнит өрісі айналасындағы аумақтан сәл бәсең екенін көрсеткен. Бұл осындай кратерлерге тән көрініс. Себебі соққы тасты қиратып, тіпті тау жыныстарын балқытып жіберуі мүмкін. Осылайша олардың магниттілігі төмендейді.